Солтүстік Қазақстандық полиция қызметкерлері қауіпсіз жол акциясын қорытындылады. Үш күнге созылған іс-шара барысында 1600-ге тарта құқық бұзушылық тіркелген. Сондай-ақ темір тұлпар мен қар құрсауында қалған. Трассадан шығып кеткен адамдарға көмек көрсетілген. Жолдағы жағдайлар жайлы әріптесім Байбулат Бектемірұлы баяндасын. Оқыс оқиғалардың бірі Есіл ауданындағы Чириковка ауылының маңында болды. Мұнда 15 тонна тұқымды Тимирязеваға апара жатқан Вольва жүк көлігі жолдың бір шетіне ауып кеткен. Боран соғып трассаны қар басқандықтан түнде жүргізушіге ешкім көмектесе алмапты. Тек таңғы 4-те ғана жәрдемдесудің мүмкіндігі туған. Полиция қызметкерлері ауыр машинаны шығару үшін, әрі шашылған бидайды тиеу үшін аудандағы агроқұрылымдардың біріне жүгінген. Дорога Мамлютка Костанай, 19 февраля. После снежного бурана машина съехала в кювет. Бұл оқиғада өткен аптаның соңында болды. Фура тізгіндегі ер азаматтар жолдан шығып кеткен жеңіл көлікті қар құрсауынан алып шықты. Осыған ұқсас жайттар Петропавл маңында және Есіл ауданындағы Бірлік ауылының тұсында да орын алды. Қос жағдайда да полиция қызметкерлері көмекке келген. Лейтенант Шейхметов, патрульная полиция. Таксуйте. У нас идет УПМ безопасная дорога. Трассаларда оқыс оқиғалардың алдын алу, және заң бұзушылықтарды анықтау, тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін түсіндіру. Жақында теріскелік тәртіп сақшылары осындай мақсатта қауіпсіз жол акциясын өткізді. Үш күнге созылған шараясында біраз факт тіркелді. Есіл ауданының мамандары ақпанның 17-сі күні отын тиеген Урал жүк көлігін тоқтатқан. Тексеріс кезінде нөмірлік белгілері басқа машинаға тиесілі болып шықты. Ал рөлде отырған Қызылжар ауданының 33 жастағы тұрғынның көлік жүргізу куәлігі жоқ. Ер адам жауапкершілікке тартылады. Екі күн ішінде облыс аумағында 1094 құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 17 құқық бұзушылық бұл жүргізушілер мен көлік құралын мас күйінде жүргізу болып табылады. Және сот орындаушыларымен өзара әрекеттесу негізінде төлемеушілердің арасында әкімшілік айыппұлдарды өндіріп алу жұмыстары жүргізілуде. Ал үш күн ішінде облыс жолдарында 1500-нан астам түрлі құқық бұзушылық тіркелген. Оның 14-і көлік басқару құқығынан айырыла тұра рөлге отыру болып табылады. Байбулат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.